Құрметті көрермен, жексенбілік эфирді біз қонақжай төрімізден жалғастырамыз. Бізде өте көңілді, өте ақылды жігіттер келді. Тапқыр жігіттер келді. Ендеше таныстырып өтейік. Хамид Ердахан, Нариман Балғабай, Нұрсұлтан Талипов. КТА-да Мақтарал деген атпен биылдан бастап шығатын жігіттер, бұған дейін ойнаған жігіттер, қазір мән-жайды өзіміз білеміз, сұраймыз. Жігіттер, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Таң жарық болсын. Көңіл-күй қалай? Көңіл-күй күшті, көңіл-күй да. Жақсы көңіл-күймен бөлісуге дайынсыздар. Көңіл-күйді қолдан істей беретін болдық қой қазір. Біреуге сенбейтін болдық қой қазір. Инстаграмда ашсаң көңіл-күйін түсіретін жаңалықтар көп болды. Сондықтан да өзіміз көтере береміз. Мақтарал құрамасы менің өзімнің жалпымда қазақша КВН тарихында ойнап жүрген 8-ші командамның аты екен. Ең бірінші Жұмыр болды, одан кейін Арманқала болды, одан кейін Темір Тұлпар деген командамен шықтым, одан кейін Қазақстан қалалар құрамасы болды, Қазақстан қалалар құрамасының 2-ші составы болды, одан кейін 7-ші екен. Арманқаланың өзі 2-3 командаға қойылған сияқты осы ат. Арманқала дегенде... Бұрын оқып жүрген кезде де Жайдарманға осы атпен шықтыңыздар да? Мен ғанамын ғой, ауыспайтын қалғандарын бәрі ауысып кете береді. Жоқ, негізі команданың атауларын, командаларды жиі ауыстыруға не себеп? 8 ол көп қой? Ол былай болды, басында Жұмыр болып жүрген кезде менің бірге оқыған балалар үйдің жалғыз баласы көбісі. Мақсаты бөлек, бағдарлар басқа деген сияқты. Үйінің үлкені, мен қақ кете беремін, өнер адам болып жалғыз өзім. Өнердің туын ұстап, таң-таң деп қалғандарына бітіріп кетіп, өзінің салаларымен жұмыс істеп кетіп, бір өзім қалып қойдым. Сөйттім да мен өзіміздің академиядан кетіп АЕС-ға бардым, сол жерден басқа балалар құрап алдым деп басқаша команданы атын ауыстырып ары қарай кетті одан кейін. Солай кете береді ғой былай қарай. Жігіттер, Нариман, Хамид, Нұрсұлтан, сендерді әңгімеге тартайын. Жалпы құрамада Хамидтен көп сөйлейтін адам жоқ. Хамидтің өзі айтқан болатын, мен тамада сияқтымын, мен асаба сияқтымын. Құрамада қанша адам бар, бәрі ұр маған, бәрі ұр тамада сөйлейді, асаба сөйлейді деп ренжімейсіндер ма? Кейде Хамид бізде сөйлейік, біздің де үйішіміз бар, қарап отыр деген сияқты. Жоқ, ол баяғыда айтқан сөзі ол кісінің. Қазір жаңа команда болғаннан кейін дуэт болып жүрміз қазір Хамид екен. Дуэт. Қандай дуэт? Мен ондай келісіп дуэт болып жүр деп ойлап жүрмін да өзім. Жоқ, мен бұларға сеніп жүрсем, бұлар маған сеніп жүр екен да, сөйтіп сахнаға бір бірімізге сеніп шығып кетеміз екен да. Иә, Хамид, енді ойнап жүргеніңе біраз болды, Жайдарман басталғалы бері демей ақ қояйын, енді Жайдарманнан келе жатырсың. Қазақша КВН-нен келе жатырсың. КТА ашылғалы бері келе жатырсың. Жалпы шәркейің немесе Ақшапаныңды деп айтайықшы, Ақшапаныңды шеге келетін уақыт қашан? Негізі сол Ақшапанды шегеге ілу деген оғымды алып тастауға болатын жарда ойлаймын ғой қазақша КВН дегеннен. Адам өзі ерте қартайып қалмаса болды ғой. Өткенде кеше ғана бізде маусым ашар болды, сол кезде мен Мұхтар Шахановтың бір-екі жолдарын айттым осы жас мәселесінде. Жер бетінде жел өшірген із аз ба дейді. Жігерсіздің өрісі әркез тар болған дейді. 30-ында кемпір болған қыз аз ба дейді, жігіт аз ба, 35-те шал болған дейді. Сол сияқты ерте шал болудан қорқамын. Егер мүмкіндік болып жататын болса, жүзімізден жастық жалын ұрып тұратын болса, неге ойнамасқа? Ол менің жеке тіршілігіме, жеке бір басқа өмірімнің өсуіне ешқандай кедергі жасап жатқан жоқ. Балалармен қауышамыз осында. Бір өзіміздің жеке бір басқаша әлем бұл. Жастардың орталығы деп айтуға болатын сияқты қазір. Кеткен кемен, жастардың орталығы ол жерде мынау үлкен екен, мынау кіші екен деген жоқ. Мысалы, бізде қазір 2000-дар ғой қазір, 97-дік. Мен өзім 87-мін, 97 арамыз 10 жас, бірақ солардың сыныптасы сияқты араласам ғой, бірақ кейде басқа шығып кетеді бұлар. Оны да қадағалап отыру керек дейсіз ғой. Енді жасарудың, жас болып қалудың ең тиімді тәсілі ол ойын, әзіл, күлкі және миды да қимылдату керек, жұмыс істеу керек. Сол үшін біз сіздерге ойын ұсынамыз. Қалай ғой жалпы? Қазір мен бір сұрақтар қойып отырамын. Жігіттер, көрсеткен әріпке байланысты сол сөзден басталатын сөзбен, екі ауыз сөзбен жауап берсеңіздер. Болды. Әріпті көрсетем. Біздің алфавит деген сайыс сияқты. Отыр мен шіребем ғой білесің. Күнде таңертең ерте тұрып айтатын алғашқы сөзім. Әп, бәрекелді. Ерте тұрдым ау бүгін. Бірінші рет. Осы айда. Жігіттер, әттең ай. Ерте жатуым керек еді. Әже ән айтам. Әже ән айтам деймін да. Әтеш туралы айтам. Азан мен ба? Келесі сұрақ. Менің... Тұрсынбек Қабатовты бір сөзбен сипаттаңыз.
Ғанибет қой ол кісі. Құлама ғалым. Ғанибетті. Деді. Қой, түні ғана қосқанымыз, басқа нәрсе ашы. Жақсы, келесі. Миға кеп атқан ай. Таңғы асқа қандай тағам ұсынар едіңіз? Юфрейм бургер. О, жарнама кетті. Келесі. Ю. Юдан келетін не тамақ бар еді? Юкрошка дейді. Қазақ үйден тамақ жемейді. Юды көп пайдалана бермейміз ғой біз негізі. Басты. Пайдалануға себеп болған жаңа, бірақ бұл мүмкіндікті өткізіп алдыңыздар. Келесі. Жайдармен мен Кітаны бір ауызбен сипаттағанда. Қабілеттілердің ойыны. Әзілдің қос қанаты ғой былайша айтқанда. Қос қанат. Және? Және. Қазақи ойын дейсілайшы. Қазақи қалжыңның қан майданы біздің. Бәс. Қан деген ауыр естіледі екен. Егер де мен алтын балық ұстап алсам, бірінші орындататын арманым. Олым ұлағатты болса, ұлтына сондай, ұлтына жанашыр болса, шынайы бірақ. Тек инстаграмда емес. Жақсы. Ұлтым аман болсын. Патриотизм. Ұлтым аман болсын. Ұлы. Мен сен жауап беріп қойдың өзі? Ұлы жылында туылған мен. Ұлы емес бір ұлы адам болсам деген. Өзіңізге? Ұлы адам болу. Айтпақшы, мен бүгін ұлымның туылған күні. Шын жүректен құттықтаймыз. Есімі кім? Есімі Шынасыл. Шынайы болсын деп, атасы мен апасы Шынасыл деп қойды. Мен өзім еркелет болын шөнжік дейм. Онда шөнжікке мына әрсен келетін тілек айтайық. Өрісі кең болсын. Және? Өтірік айтпасын емес болып. Бақыты өмірлі болсын, өмір бақыты болсын. Әумин. Енді тағы да бір сауал. Әзілмен жауап берсеңіздер. Өзілеріңізбен ұлғи бірге алып жүретін дүние ол? Ламбочка. Және? Елді дүзі. Леопард. Тотам. Люстра. Ұлғи алып жүретін. Не бар? Сөмкеде, қалтада. Ләңгі дейсізің шамын шығып бар. Лақ. Лақ? Лақ ма, лақ ма? Хамид, Хамид. Лайқаланған ойлар десен. Жақсы, тез жауап береді екенсіздер. Оның үстіне біз жағымды жаңалыққа да қанық болып жатырмыз, шын жүректен құттықтаймыз, сәлем жолдаймыз. Мінекей... Жігіттер, Ирина, сөзің бөлдің бі? Жоқ, бөлген жоқсыз жалын. Мен сұрап білгім келіп отыр. Биыл басқа да командалардан қандай құрамалар ұнады? Маусым ашарда көрдіңіздер ғой. Кеше 9, бүгін... 9 команда. 9 командадан менің ойымша 18 команда келген сияқты, маусым ашарға. Сол жерден қандай командалар үздік шығып тұр? Маған, мысалы, кеше ойында... Биыл осында құрама шығып қалу мүмкін. Бізбен бірге ойнаған ойында емден біз ойынды көр алмадық, өйткен сақынан сыртында жүрдік, оны сыртынан тон пішпей қойсылып, ешкімді кеше ойында маған қармақ шығырамасы ойнады. Маған оны айтты сол команда, бір позитивіне бір, басқаша бір, сонда бір жас. Жаңа есімдер бар ма? Жаңа есімдер, өкінші көрі қазір жаңа есім жас білдіршіндердің арасынан көрім жатыр. Енді ол кісілер фестивальный команда деп айтады ғой енді. Бір келіп жыртып кетеді. Және бүгін тағы бір ойын болады. Аралас және Саңғыс құрамалары сахнаға шығып жекпе-жек ұйымдастыратын сияқты. Кімге жанкүйерсіздер деп сұрамай қояйын, бірақ қай команда жеңіске жақындау деп ойлайсыз? Мен Аралас қой. Бұлтыр Аралас пен Назар Аудар ойнайтын кезде мен айтқан Назар Аударды Реал Мадрид дедім, ана кімдерді? Барселона деп. Барселона деп, Эл Классика болады қазақша КВН деп. Өйткені, не үшін Аралас деп Барселона дедім, өйткені табиғи балдарды, таза ауылдың балдары, ауылдың жар-жақ, қыршаңғы сөйлеп қоған балдар ғой, біздің ауылда да көп, шынайы, сонда. Ал Назар Аудар, бұлай жетқанда, тактика ғой оларды, тактик команды, тактикалар өте мақты. Сөздеріңіз бөлінбейді, бірақ әдетте үшінші жүргізуші осылай сұхбатқа жақындаған кезде, демек бізде бағдарламан аяқтайтын уақыт келді деген сөз өкінішке қарай. Бірақ біз күнделікті келе эфирдеміз. Роза Рымбаева амын десең шығар. Я, көптен шақырады. Сол келіп жабылатын ба, концепті бай. Расымен де, рахмет жігіттер, көп-көп көңілді сұхбат болды. Кітап ойындарына баршаңызды шақырамыз.
Әзіліміз жарасын, ең бастысы. Я қымбатты көрмен, әр дайым шынайы күлуге қуаныштар көп болсын деп тілейміз. Сіздерге көп-көп рахмет, тек биіктерден көріне беріңіздер. Рахмет, сіздерге де. Көп-көп рахмет, жігіттер. Адамның ең қымбат дүниесі уақыт болса, сол уақыттарыңызды бөліп, таңертең жексенбіде тұрып келгендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Жеңісті күндер көп болсын. Айтпақшы, Мақтаралға сәлем айтыңыздар. Оңтүстік өңірге. Ал қымбатты көрермен, Таңшы ұлпанның бүгінгі шығарылымы осымен өз мәресіне жетті. Еліміздің шаңырағы әрқашан биік әрі берік болғай. Аман болыңыздар. Сау болыңыздар.